Балғабек Мырзаев, діннің рухани мәнін түсінбеген кісі қылмысқа барады. Алла Тағала пендені жаратқаннан кейін оны өзіне құлшылық ету үшін жаратты. Бұл ақиқат. Бірақ дегенмен бүгінгі күні адамдар өздерінің рухани жетілмеуіне байланысты мына бүгінгі қоғамда робот сияқты болып қалды. Бұл әсіресе бүгінгі күні мына біздің радикалдық ағымдарды, әсіресе ат-такфирлық хиджра болсын, таблиғи жамағат болсын, болмаса хизб ут-тахрир ұйымдары болсын, біз бір нәрсені байқаймыз. Осы ұйымның мүшелері өздерін мұсылманмын дейді, өздері бес уақыт намазды оқиды, бірақ одан біткеннен кейін осы дін әсіресе мұсылмандар үшін теріс болып саналатын ұрлық жасау, өтірік айту, болмаса зина жасау, болмаса ата-анаға, ата-ананы құрметтемеу секілді мәселелерді ешқандай бір сезімдер бүлк етпестен жасай береді. Яғни адам робот сияқты болып қалды. Осындай мәселелерден біз қақпанына түсіп қалмау үшін біз осы діннің рухани құндылығын терең зерттеуіміз керек. Егер адамның айтады ғой, бір жері қатты болса дейді, ол адамдан мейірімділік кетеді дейді, ол жүрек. Сондықтан егер біз діннің рухани құндылығын жақсы меңгергіміз келсе, онда біз өзіміз жүрегімізді жұмсатуымыз керек. Ал жүрек жұмсау үшін оған мейірімділік, адамгершілік, бауырмалдық сияқты қасиеттер осы жүректе болу керек. Бұл осы қасиеттерді біз өзіміздің санамызға меңгермейінше біз толық мұсылман бола алмаймыз. Егер біз періште болсақ, онда басқаша болар еді. Өйткені білеміз, Алла Тағала періштелерді тек қана құлшылық үшін жаратқан. Олар робот сияқты. Алла Тағаланың әмірін орындаушылар. Ал Алла Тағала адамды жаратқан кезде оны ерекше қылып жаратты. Оны жаратқандардың ішіндегі ең абзалы қылып жаратты. Сол абзалы қылып жаратқан кезде Алла Тағаланың Құрандағы әмірлерін орындау үшін оны орындаған кезде де бір мейірімділікпен, бір жылылықпен, бір құштарлықпен орындауды бұйырды. Ал енді біз жаңағыдай болып, бес уақыт намаз оқып біткеннен кейін анау кәпір болмаса ол мұсылман емес деп оның мүлкін ұрлап жатсақ, оның дүниесін тартып алып жатсақ, бұл біздің діннің рухани мәнін түсінбегеніміз деп мен өзім ойлаймын. Сондықтан адам баласы пенде болғаннан кейін әрине күнә жасайды, бірақ дегенмен де ол күнә жасаған кезінде біріншіден одан тәуба ету керек, шын ниетпен, екінші мәрте оны жасамау керек дейді. Біз сонда ғана діннің рухани құнын ерекше бір деңгейде түсінген боламыз. Ал егер әсіресе мынау бізде осыдан бір 5-6 жыл бұрын кең тарап кетті ғой, кәпірлердің малын тартып алуға болады, болмаса біздің қоғам ислам қоғамы емес, өйткені басқарушы мұсылман емес, сондықтан ол елдің қазынасының мүлкінде ұрлауға болады, тонауға болады деп мұнай құбырларын тесіп, мұнайды ұрлап сатқандар болды, болмаса казино ашып сол жерден ақша тауып соны өздерінің мүддесіне пайдаланғандар болды. Бұлардың барлықтары да өкінішке орай Құранның аяттарын, Мұхаммед пайғамбардың өнегелік өсиеттерін дұрыс оқымағанынан, қате түсінгенінен туындап отыр. Сондықтан осы тұрғыдан келген кезімізде мұсылмандар Құран-ы Кәрімді, Мұхаммед пайғамбарымыздың сүннеттерін тек қана амалда ғана емес, оны жүрекпен бірге екеуін біріктіріп отырып насихаттаса, оны таратса, біз сонда шынайы мұсылманның құндылықтарына жете аламыз. Бүгінгі күні не үшін әлемде мұсылмандар экстремист болып кетті, не үшін террорист болып кетті? Өйткені бұлар өздері еш ойланбастан беліне өзінің жарлық затты байлап алып, жанкешті болып, ешқандай күнәсі жоқ жерге барып, сауда орындарында жарлық жасай салады, болмаса бір мешітке барып, жұма күнгі намаз уақытында жарлық жасайды. Және осыны олар бір үлкен исламның міндетін орындадым деп бір абырой көреді. Ал оның кесірінен жазсыз қанша адамның қан төккені оның ғұмырында емес. Сондықтан осындай мәселеге өте абайлауымыз керек.